Мұқағали Мақатаевтың 1941 жыл ақпан деген өлеңінен үзінді оқып берейін. 1941 жыл ақпандатқан сырттай аз, ауылымызды ақ қар жапқан. Үңірейген үрей тұр, соғыс дейтін алапат аспан жерді аттандатқан. Аттан деді. Ол ертең аттанады. Аттанады еңбектің ақтабаны. Күрегінің орнына қару алып, жауынгердің рөлін атқарады. Ол ертең аттанады. Жардай тұр шар аспанда тозған таға, үскірі гүрлей мәлде қозғалтама. Әжем жүр туған жердің топырағын түйіп беріп, тұмар қып өз қалтаға. Бұл отыр, аямаяқ ішіп алған. Санасын мазалайды күшік арман, аттан әке таныс қой күрес саған. Күресу керек қой күші баршан. Неге бізге үмітсіз тесілесің, аттан әке жолыңнан кешігесің. Кеудесінде шыбыны бар пақырларың сенсізде тауып жейді несібесің.